Сіздермен бірге бәріңе сәлем, сіздермен бірге Бека Кезе және бүгін біз інім екеуміз Мен Нейтрон. Нейтрон, Нейтрон. Майнкрафт ойнаймыз, выживание. Иә. Және бұл жаңа видео менің каналымда. Бұл менің Майнкрафттан бірінші видеом. Так что сәтті өтеді деп ойлаймыз. Нөмір бірінші выживание кеттік. Кеттік пе, Мансұр? Және Деревняға. және айтпақшы, біз деревня көрдік анда, ана. Көрдік. Соны Кеттік не пе? істейміз? Ей, бірінші ағаш тауып алайық, ей, жынды. Ағаш қазамын. Ей, сен ма. Оппана. Достар, біздің скиніміз бар негізінде ол. Бірақ көрінбейді бір-бірімізге. Никакая. Біздікі бір он Скин көрінбейді. 1.16.50, ай, 1.16.10, сондықтан көрінбейді. Көрінбейді сол үшін. Негізінде біздің, Бірақ басқа версияларда көрінеді. Иә. Сіздерде көрінеді деп ойлаймыз. Бізде негізінде басқа версия етін, бірақ біз ол версияны тастап кеттік. 1.1.5 деген. Иә. Ол да жақсы не негізінде. Иә ше? Иә. Minecraft Pocket Edition'дардың ең жақсысы. Ең жақсысы Скиндерің емес. көрінеді, достарыңмен бірге Ага. ойнасаңдар болады. Мансұр, сен ағаш таба бер. Ә, Майнкрафтта күн тез өтіп жатыр, ә? 9 болды менде. 9 ағаш. Менде 12. Ей, мен 12 болса неғып балта жасамай жатырмын? Ай, балта Он. деп қалған. 11. Стоп. Достар. Менде 15 ағаш болды. Сізде қанша? Тас қазып жатырмын. Қазір балта жасамыз. Не қаяқта верстак? Мен жанымда. Қаяқтасыз? А, көрдім, көрдім верстак. Так. Так. Мына жаққа талқан, палка. Сен қазір не ағаш қана қаздың, иә? Так, енді мынадан. Мен айтпақшы, палкалар кішкене бар. Блин, мына Мансұр, динамическое освещение деген модты қоспаппын ғой. Айтпақшы, достар, біз қазір модтармен выживать етіп отырмыз. Иә. Мен тек бір-ақ қана мод қостым. Сумка деген. Оны сіздерге келесі жолы көрсетеміз деп ойлаймын. Ол қазір бізде әншейін жоқ. Бірақ ол не загружен болып қуып кетуі мүмкін. Иә. Ей, не болды? Әшейін мына жақтан секіргенмін ғой. Өйткені мына жақта екі қой көрдім. Или біреу ма? Айтпақшы, сосын сиыр өлтір. Бізге жүн керек, не, сумка жасағанға. Берге бері қой. Палка. Үш қой көріп тұрмын, маған келіңіз. Быстро давай. Достар, бұл бірінші серия. Осы біз Майнкрафтты түсіріп отырамыз. Көп шықпай қалса, кешіріңдер. Сосын біз жаңа-жаңа режимдер құратын боламыз. Иә. Түрмеден қашу дегендер, бірақ атыс, соғыс дегендер. Иә. Сондай режимдер ойнаймыз. Снайперский винтовкамен атысу деген. Атысу. Мафия дегендей. Иә. Майнкрафтта Мансұр, менің әртүрлі. киркам бітті. Менде елу Мәнс, жеті. мәнс, мәнс. Жоқ, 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 керек емес. Кирка берейін бе? Жоқ, жоқ, жоқ. Ей, керек тағы да. Ей, Көп жоқ, керек. болды, керек емес, болды, жетеді, жетеді. Менде 57 тас бар. Ей, керек емес деймін, ал. Өзіңізде тұра берсін, жарайды. Жарайды. Ей, айтпақшы, мен саған қазір ғана не айттым, қой өлтіріп қойып жатырмын ғой. Ай, сиыр ән жүр ғой, екі сиыр жүр. Бері кел. Мен саған Көрдім, көрдім, көрдім. тас берейін ба, не берейін? Ай, қылыш беремін, мә. Маған қылыш жасап беріңіз. Мә, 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 мә. Соны мен мына жаққа барып екеуін өлтіре салайын. Жынды, бізге бірінші инструменттер жасау керек. Так. Хо, хо. Ағаш, ағаш, ай, таяқ. Так, екеумізге екі тас жасаймын. Аха. Ай, то есть каменный топор. Тұра берсін. Сиыр. Так, мен өзім инструменттер жасаймын. Сиыр. Сиыр. Ей, қоймашы, Мансұр, ау жоламашы. Қанша не керек андай жүн? Так, саған комплект жасап беремін, берген. Менде 2 жүн бар. Бом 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 шы. Бегар саған 2 жүн бар. А, берген Мансұр, мә саған комплект. Қазір Инструменттердің комплекті. Менде 2 мақта, 2 жүн. Жоқ, бергеш Мансұр қазір. 7 тамақ. Мансұр, бол, біз қазір деревняға баруымыз керек және. Ал кім болса, уже батып баратыр. Деревняда төсектер бар, білесің. Я кеттім. Ойбай, зомби, мама. Қорықпай қой, әй, бергел. Мансұр, мә саған инструменттер. Так, мә қалаш, топор и кирка. Қалаш, топор, кирка болды. Кеттік, ағаш шабамыз. Так, верстак өзіммен бірге жинап алайын. Кеттік анау неге? Ақтар? Деревня әлі бар ма? Әлі бар ма ағаш шап десем? Жарайды, кеттім ағаш шабамын. Бізге ең бастысы ағаш, негізі ағаш көп нәрсе керек болады, Мансұр. Білемін. Біз деревняда тұратын боламыз. Ей, жоқ, деревняда тұрмаймыз. Өзімізге бункер давай. Иә. То есть защищенный дом. Молодец, ей, өзің ағашын шап бар. Ей, Мансұр! Босқа-босқа құртып отырсың мені топорды. Бегар саған ағаш сапсаңызшы. Ой, кешір. Басқа нәрсе ойланып қаптым. Бұл менің бірінші видеом, содан ойымдап отырмын. Мен ойымдамаймын. Достар, лайк басып мені қолдасаңыздар болады, комментарийға жазсаңыздар болады. Мен қазір ары қарай жалғастырайын ба, жалғастырмайын ба, бірақ мен жалғастырамын өзім. Бека қызы аты. Ютубтан іздесеңіздер болады. Подписаться етіп, лайк басыңыздар. Комментарийға жазсаңыздар болады, қандай режим құрсақ болады. Және мен сендерге бір ютуберімді айтайын деп едім, Spike Minecraft деген. Ол жынды-жынды режимдер, жынды-жынды. Соған да жазылып кетіңіздер. Ол көп нәрсе түсіреді. Түрмеден қашу, жануарларға айналып модымен сөйтіп барып бір адамды тоңау деген. Мансұр, мен асқабақ тақтым айтпақшы. Иә, иә. Бұл. Асқабақ тақтыңдар ғой не? Бұл менің әпшем, кеше ғана келген етін. Менің әпшем де бұрын ойнайтын Майнкрафт, қазір енді ойнамайды. Неге екенін білмей, ойнағысы келмейді. Сол кезде бізді өлтіріп тастай беретін. Бересіз ба? Иә. Не ол? Мансұр, қайдасың сен? Не жақтан, деревня жақтан. А, мен саған айтайын деп едім, деревня бару керек деп. Деревнядан ол? Ол жақ заброшенный емес екен, жақсы. Көрдім. Мә, қаншама үй бар мына жерде. Изумруд, спасибо, спасибо. Торговля жасасақ болады олармен. Мына кім ұйықтап отыр ғой, тұр ғой. Ей, жоқ, тұрғыз, тұра жата берсін. Так, Мансұр, бір домға кірді, тез-тез ұйықта. Келатырмын мен бір домға. Бұл мен ұйықтаймын бұл жақта. Ей, блин, маған төсек табу керек. Разбудить селянина. Все, кроватьна рахмет. Ей, тауып кеттің. Блин, мен өзіме бір подходи. Короче, любой бір жер... Ұйықтадым мен. Любой бір жерге ұйықтай беремін. Ұйықта бұл, ұйықта. Ертең өзімізге үй құрамыз, ә? Иә. Мен негізі қайтак өзіме выживание жасаймын. Алу керек, мен өзіме алып аламын. Так, заттардың бәрін ішіме қояйын. Инструменттерім болады менде. Мә, мен тамақ жеуім керек. Менде тамақ толы тұр. Пеш. Пеш бар ма айтпақшы? Так, Мына огородтар мен қараймын. Так, мына пышақты ұстап қояйын. Егер зомбиге тиіп қалса, басын жарып сойып Біз тастаймын. деревняны қорғайтын боламыз. Ё-моё, мен бір нәрсеге қуанып отырмын бар ғой, жыным келеді. Бір нәрсе қуанамын, бір нәрсе жыным келеді. Күшті да, жаман да ғой. Екеумізге де, и сосын біреуімізге де. Ойбай, уф. Так. Мен айтпас. Ох, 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 отравленный картошка тауып алдым. Мә, ана жақта сундук көп көп. Сен сундуктарды ақтара бер. Мен болсам мұнда картошка егіп жатырмын. Ой, бір картошка суға кетіп қалды. Ештеңе кетпейді. Айтпақшы, картошкамен ана деревнядағы жительдермен. О, сәлем, житель, сәлем. О, мен Сен қоңырауды алып Сен кетемін. торговля жасамайсың. Қоңырауды бүйтемін мен, Вау. дін деймін. Ұрма, ұрма. Сәлем, құлыншақ. Саған тамақ беру керек. О, сен ең басты охранниксің, красавчик. Охранять ет, мақұл ма? Жительдерді. Кім мықты, иә? Так, ит тауып алдым мен. Блин. Күшік тауып алдым. Екі күшіктер жүр, Мансұр. Екі ит жүр. Менде не бар андай? Палка Сен бар ма? көрдім мен. Палка жоқ екен. Блин, сен қайдасың өзі? Бізге сиыр өлтіру керек, Мансұр. Бізге Уа? Бочка тауып алдым. И бочкада ештеңке жоқ. Бочка алып кете салдым. Үшін? Керек қой біздің үйге. Будущий дом ма? Айтпақшы, мен қыстық жер тауып алдым. Ана жерде көрдім қыстық жер. Мен саған бір нәрсе айтқым келіп тұр, сен бірақ қойшы дейсің, иә? Не ол, не ол? Айтайын ба? Қыстық жерде өмір сүреміз, давай. Мен сол жерде өмір сүремін. Қыстық жерде ма? Сен ол жақта охранник боласың, давай. Келісесің бе, Мансұр? Жоқ, мен сізбен тұрамын. Жоқ. Сен біз деревня бір защитник керек қой. Жарайды. Ол сен боласың. Сау бол. Мен сол жаққа Маған оружие, жоқ, оружие мод қоспадық қой. Иә. Негізінен менің тамағым аз, бірақ картошкам бар. Пока. Ойбай, ойбай, ойбай. Шошқалар маған сразу болды. Маған сізбен тұрғым келіп тұр мен. Бірақ мынау шетелдерді охранять еткім келеді. Ну, сізбен барайын, пожалуйста. Мм. Барайыншы. Жоқ. Ну, өтінемін. Өтінемін. Сенде қанша жүн бар? Үшеу. Жоқ, сиырдың да, сиырдың. Үшеу. Ё-моё. Бізге 9 керек. Так, мен өзіме кетіп бара жатқан кезде тамақ алып жатырмын. Өтінемін. Өтінемін. Семена табу керек. Сол жақта жить ететін боламын. Айтпақшы, мен жақтарда пещера бар. Мә, сізбен тұрайыншы. Барайыншы сіздің қасыңызға. Мен баратырмын. Бұйырсаға сіздің қасыңызда тұрайын. Жоқ, жоқ, жоқ. Мансұр, өйстіп жалмашы, мә, осыны жек көремін сені. Сізбен тұрғым келіп жатыр өте қатты. Жарайды, жігер. Қазір барамын, барамын. Білемін, бізге не істеу керек? Менің тамағым азайып бара жатыр. Бізге Менде тамақ көп қой, сол. Сізбен тұрайын, көмектесемін, бірге тұрамыз. Жарайды, кел. Қазір барамын. Сиырды өлтірдім. Так, менде қанша жүн болды? 5. Сорлы, мен мына жерде скалолаз болуым керек. Скалолаз, қазір скалолаз міне. Бара тұр скалолаз. Мен жолда уголь көрдім. Жолда уголь толып тұр. Достар, біз мына таудың үстіне мініп аламыз. Сол кезде біз сіздерге жалғастыратын боламыз. Достар, біз міне жеттік міне төбеге. Және өзімізге бір горизонт ашып алдық міне. Ана жаққа жетеміз деп едік, бірақ сіздер көріп тұрғандай міне жету мүмкін емес. Бас лестница жасау керек. Ал біз болса қазір жасағымыз келіп тұрды. Тіпті даже күн батып бара жатыр. Мансұр, үй құрып бастаймыз, а? Ё-моё, мына жақтан. О. Тастан да үйді. Жоқ, байқамай басып қойып қойдым. Такс, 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 такс. Ой, сен алдың ба? Блин, бізге негізі тамақ қуыру керек ше. Бүйтеміз, бұрыштарын мынандаймен істейміз, Тұр. бұйырса. Түн болып бара жатыр. Блин, мен пеш жасаймын, пеш, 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 пеш. Менің жаман қатты қарным ашып жатыр. Уголь бар ғой айтпақшы, Мансұр, сен қойшы. Ей, сен ба мені ұрған? Не Жоқ, ұрдың? мен ұрған жоқпын. Ей! Тамақ! Тамақ екен. А, Мансұр. Бол, түс, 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 давай. Нешін? Түс, давай, сен. Жында қорып же. Сенде уголь бар ғой, қой мына. Кәс. Түс, секіре сал. Лақтырдым. Лақтырамын мен бүкіл затын. Бол, бол, бол. О, уголь. Рахмет. Блин. Так, так, тамақ Лақтырып пішіп жатыр. отыр. Рахмет, рахмет, тамақтардың бәрін таста. Жүн таста даже. Салып қойған. Жүн, жүн, жүн. Жүн ба? Тұра берсін. Жарайды, жарайды. Давай. О, Мен сала беремін. бум, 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 шы. Түссе мен саған да тамақ беремін. Ай, мә, қуырылған тамақ пока что біреу. Уф, қарным Бірақ, ашып бірақ қуырылған тамақ, бірақ қуырылған тамақ. Қазір дайындап беремін. Бос. Бірден төртеу толтырған ғой, епай. Шынында ғой, иә, тамақтар, иә? Давай, біреуін ал, біреуін ал. Тұршы. Қазір аламын. Всё, мен біреуін алдым, сен біреуін же. Мен тойдым, болды. Е, болды, құрылыс жағыз. Мен де тойдым. Құрылыс жағыз. Түн болып бара жатыр, Мансұр, негізінде. Сен уголь қазып қойшы, өтініш. Уголь қазамын. Так, уголь. Так, мен саған қазір қолына мен, короче, бір факел жасаймын. Сен болсаң қойып жүресің. Бір факел қайта қайта ұстап жүр. Блин, если б динамическое освещение деген қазір модты қосқанда, сорлы. Мә, Мансұр. Мә, қайдасың, ей? Мә. Лақтырдым саған. Қосылып тұрған жоқ қой динамит. Білем, қойып жүресің. Ой, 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 ой. Қорқынышты Төртеу ғой? Иә, қой қойып жүрсе, ары бері. Мына қой, жүр да, сосын ананы қой да, сөйтіп сындыр да кете бер. Понял? Мхм. Кет. Давай. Давай түсіңіз. Сен бар угольға. Негізі Кел. Әкеш. Мына бер. На. Лови аптечку. Құра берейін ма мен, иә? Так. Столбы. Тоқта, қанша метр? 1, 2, 3, 4, 5. О, угольдар көре бастадым мен. Міне, қазып жатырмын. Қаза бер, қаза бер. Бам, бам, бам. Мен артыма қарап тұрыңызшы, пожалуйста. Мен сені вообще көріп тұрған жоқпын, Мансұр. Сол жаңағы жақтамын ғой. 2, 3, 4, ой, бұл 5. Блин, так, қоя берейін. Көбірек қазым жететін шығар. Міне, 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 міне. Бұйырса жете ма? Сыннан қанша екен? Өте бізге көбірек керек. Мхм. Біз даже пещераға баратын боламыз келесі жылы. Ұмытпа. 1, 2, 3, 4, 5. 5 жыл тастадық. Да, дұрыс па, ма? А, дұрыс. Так, маған вообще зомбилар келіп жатқан жоқ. Так, қанша? 25. 1, 2, 25. 3, 4, 5, 6. А, жетеді, жетеді болды. 25 жеті ма? А. 26 да. Болды, 26. Ай. Ой, мен шошып кеттім ғой сосын. Ай. 5, 6. Болды, енді кәдімгі блоктардан құра берсек болады. Болды, келейін деп қалдым мен. Так, сонымен, достар. Болды, келдім мен. Келсем болыпты. Так, Мансұр, мен саған терезелер қаяқта тұратын айтамын. Терезе мына жақта тұрады. Есік қаяқта тұрады? Есік мына жақта тұрсын, қараңшы маған қарай. Маған, маған. Мына жақта тұрады. Аш жақта. Кән, кән, кән. Иә, иә, білемін ғой, сол жерде. Ортада тұрады ғой, әдейі. Так. Факел қойып қойсайшы мына жерге. Центрге, мақұл ма? Әйтпесе ыңғайсыз. О, болды, міне жарық. Так, мына келесі этаж осындай болады. Ёлки-палки, ана жақта зомби нелер, ой. Скелет. Так, зомби скелет па? Сен қорқып тұрсың ба солардан? Жоқ. Мен айналыса берейін ма солармен? Давай. Давай. Әне, бері кел. Скелет, соны, ай, скелет, скелет. Кім жарылды, ей? Үй жақпастар. Зомби де крипер. Өліп қалмаңыз. Бір Өліп қалсаңыз, маған түкір жасаңыз. Өлмей қалдыңыз, а? Иә. Жаным аз қалды, ё-моё. Ана екеуі жабылды ғой маған. Бірақ бәрібір де аман қалдым. Так. Достар, қазір осы үйді құрып бітеміз да, келесі видеода жалғастыратын боламыз. Біз ол өзіміз видео түсірмей, осы үйді жөндеп отырамыз. Ол жерлерді біз көрсетпейтін шығармыз. Достар, қазір біз бүгін видеоны аяқтаймыз. Қазір түн болып кетті. Келесі видеода осы сезонды аяқтайтын боламыз. Сіздермен бірге болған Бека KZ және Нитрон. Лайк басып, комментарий жазып, менің інімнің каналына тіркеліп кетіңіздер. Мына Нитронның. Және сіздермен сау болыңыздар. Ой, кешір.